Жақсы, бүгін мен сіздерге енді көп сөйлемейін. Табыстың ең үлкен болжаушысы деген тақырыпты қозғағым келіп отыр. Болжаушы деген не? Кәне, Маңғыстауымды нетпесеңдер, түсірмей айтып отырың. Болжаушы деген не? Қалай табысты адамды қалай қазір білуге болады? Сіздерге қарап айта аламын мен примерно. Мынау бала өте табысты болады болашақта деп. Енді сұрақ емес бұл, просто айтып отқаным ғой, қазір келеміз енді. Енді бірінші алдындағыдай сіздермен құрметті оқушылар, мынау телефондарыңызды алаңыздар, скан жасаңыздар, и бір бет шығады. Сіздерге арасында сұрақ сұрап отырам, сол сұрақ арқылы жауаптарыңызды алып отырсақ. Кірді ма? Бір бет шығып тұру керек, андай, ештеңе жоқ. Сондай бет шығып тұрады. Көк бет. Көк бет деген жаман деген сөз емес, просто беті көк та. Кірдіңіз? Инстаграмға кетіп қалмаңыздар. Что-то бір-екеуінді көріп тұрмын, ары қарай уже скроллить етіп жатсыңдар ғой. Жақсы, ал енді бірақ жігіттер, қыздар, сіздерден қалай? Қазақша қалым, честный жауап күтем, шын жауап берсеңіздер, шынайы жауап берсеңіздер. Бірінші сұрақ менде, жоқ, сұрақтан бір әңгіме бар екен, ұмытып кетіппін. Мен сіздерге бір монополия деген ойынды білесіздер ма? Ойнап бердіңіздер? Бір Беркли деген университет бар Америкада, сол университетте мынандай бір эксперимент жасайды. Екі топ адамдарды жинайды, бір-бірден отырады ғой бүйтіп. Сосын бір адамға, А адамға 2 есе көп ақша береді Б адамға қарағанда. Осы каждый бүйтіп айналып өткен кезде ақша береді ғой, білесіздер ма? Айналып өткен кезде жаңа А адамға $100 емес, $200 береді. А Б адамға $100 ғана береді. Сосын жаңағы сөйтіп енді қалай ойлайсыздар, бұл сәл честный ма? Честный ма? Честно емес, ана 2 есе көп ақша алып жатыр, 2 есе көп ақшасы болды. Сосын ойын біткен кезде кім женеді? А адам женеді ғой. Почти всегда А адам женеді. Сосын одан сұрайды, қалай жеңдіңдер деп, жаңа адамдардан сұраған кезде жауап берген адамдардың почти барлығы не деп айтады? Өйткені дейді, мен өте стратегия мықты болды, мен өте дұрыс шешімдер қабылдадым. Ешкім айтпайды, мен 2 есе көп ақша алдым, 2 есе көп не болды деп ешкім айтпайды. Барлығы менің мықтылығымнан дейді. Түсінесіздер ма? Бұл өмірде де сіздер көретін адамдардың көбісі, мысалы, бір жерде үлкен бірдеме болып жатса, бастық болып жатса, не болып жатса, ол тек қана өзінің ғана күшімен емес, оған алып келетін әртүрлі бір случайлар болғанда. Жеткізе алып жатырмын ба? Ойымды. Сол үшін жаңағы ең бірінші қай нүктеден бастаймыз, сол өте маңызды. Именно сіздердің қазір келіп отқандарыңыз, осы Астанада отырғандарыңыз сіздерге $200 беріп атқан А адам сияқтысыздар ғой. Өйткені сіздердің қолдарыңызда, құрметті қыздар, ұлдар, басқа, мысалы, сізбен жасты басқа балаларға қарағанда көбірек возможность болып жатыр да сіздерде. Қаншама адамды кездестіріп жатсыздар, қаншама мүмкіндіктерді көріп жатсыздар. Мүмкін ол жандарыңыздан өтіп жатқан болуы мүмкін, бірақ солай. Енді жаңа телефондарымызды аламыз да бір сұраққа жауап берсеңіздер, өмірлік мақсатыңыз қандай деген. Бір сөзбен, 2 сөзбен, қысқаша телефондарыңызға шығу керек. Шықпаса мына жерге скан жасасаңыздар, міне, не дейді? Стипак алу деген не ол? Дәурен ағай, білмеймін, бақытты болу, дұрыс адам болу, жақсы маман, елге пайда тигізу, елге адам қызмет ету. Не дейді? Армандарыма жету, бай болу, хабарым жоқ дейді, жетістікке жету, осы Дәурен краш дейді, өзімді табу дейді, бай болу. Быть независимыми. Но орысша білетін, Маңғыстаудан не дейді? Сет что там дейді? Бір-бірлеріне хат жазып кеткендерінен аяққа. Чатта жа сөйлессеңдерші, нерде емес.
ұйықтау дейді, өмірлік арманым дейді. Быть успешным, IT саласын жақсы білу, өлең жолдарын жіберіп жатыр ғой енді. Жетістікке жету, білім. Дұрыс жолмен, біліммен. Ағайларыңызға берем, апайларыңызға берем, не болып жатқан. Жыды азамат, мәссаған. Мұналар, білесіңдер ғой да, мен IP-мен біле аламын ғой, кім жазып жатқан. Ан жаққа жиналып жатыр, жаза берің. Дұрыс. Жақсы, көп жауаптар келіп жатыр. Қойыңдар болды. Қоймай кеттіңдер ғой. Енді өмірлік мақсаттарыңызды көрдік. Неше түрлі мақсат бар екен. Біреу Дәуренді армандайды екен, біреу басқасын армандайды екен. Енді келесі сұрақ. Өмірдегі ең басты ресурс. Ресурс деген сөзді білесіздер ма? Не? Ең басты қолыңызда бар зат не? Өмірде ең маңызды. Ақша ма, уақыт дейді, мұнай дейді, иман дейді. Машаллах деп қойын ба? Мани, нұрай дейді, уақыт дейді. Ақша, білім, денсаулық дейді, ғылым, су, мейіржанмен дос болу дейді. Телефон, білім, бар ата-анам дейді, денсаулық пен білім дейді. Степак дейді. Бір балаға стипендия жетпей жүр конкретно. Қоймайды степак деп. Қара алтын дейді. Чисто маңғыстауский әңгімелер кетіп жатыр. Мұнай дейді. Кирка дейді. Мұнайсыз нелер көп қой. Дұрыс. 13 адам жазып жатыр. Алиге үйлену дейді. Уже үйленгендерің бар ма араларында? Жақсы. Көрдік. Енді көбіңіз білім, ақша деп жатсыздар. Енді қоямыз телефондарымызды. Мынандай сұрақ. Сізге қазір 1 миллион берем десе біреу. Кім алады? Қол көтерсінші. Кім алады? Почти бәріңіз алады екенсіздер да? Жақсы. Мен де алатын ем. Ал егер сізге былай айтса, сізге 1 миллион берем, оны қайтармайсың, бірақ ертең оянбайсың десе. Сонда алатын адам бар ма? Отчаянный бар екен ана жақта, бір рәт отчаянный отыр. Көбіңіз алмайды екенсіздер, я? Жақсы, Жеги. Көбіңіз алмайды екенсіздер, я? Ертең 1 миллион берем, бірақ ертең оянбайсың десе, көбіңіз алмайсыздар. Ол не деген сөз? Значит, сіздердің, құрметті ұлдар, қыздар, ертең оянуларыңыз 1 миллион теңгеден де артық болып тұр да. Сол себептен, құрметті оқушылар, студенттер дейміз сіздерге, құрметті студенттер, әр күніміз, әр жаңағы оянуымыз қанша ақша екенін ұмытпағайсыздар. Бұл өте маңызды дүние. Енді ең басты ресурс деп жатырық қой, әр түрлі. Осы жерде мен 2 ресурсқа тоқталғым кеп тұр. Біріншісі бұл ақшаны қайтаруға болады. Любой ақшаны қалайда бір қайтаруға болады. Ал уақытты қайтара алмайсыздар. Қазір сіздер 18-де, 17-де сіздер, қазіргі уақыт қайтып келмейді. Қазір сіздер, мысалы, үлкен кісілердің кез келгеннен сұраңыздар, қазір сіздер не аласыздар, ең басты ресурс болып, сіз өміріңізде сол қалады. Енді, менің бір өкінішім бар, өмірімдегі, осы уақытпен байланысты. Маған бұрын нелерім айтатын, мұғалімдерім, кітап оқы деп. Көп айтатын ше, өйтіп. Бірақ мен оқымадым. 17, 18, 16 жасымда есімде маған мұғалімім бартын бір, Ринат деген, қатты айтатын. Оқы, мына кітапты оқы деп кітап беретін, оқымайтынмын. Дәм болсын зат қой, анау ғой, мынау ғой деп қалатын ше бәрі. Қазір
мысалы қазір қаншадан мен 33-темін, қазір кітап оқуым керек қой. Өйткені жұмысыма кітап оқуым керек, өзім дамытуыма, оны түсінесіздер да, керек екен. Бірақ қазір мен басқа адамдар сияқты оп-оңай отырып оқи алмаймын. Қиналам ше, өйткені ол дағды менде қалыптаспаған. Сол кезде, жаңа 17-16 жасымда оқығанда, өзімді сәл қинап, жарты жыл, бір жыл өзбей дұрыстап оқығанымда қазір қиналмайтын едім. Бірақ қазір қатты қиналам. Түсінесіздер ма? Сол себептен, құрметті студенттер, өмірлеріңізде өкініштер болмасын осындай. Қазір бастау керек оның барлығын. Енді сіздердің мақсатыңызға жетуге не кедергі? Мысалы, көбіңіз жаңа ақша деп атсыздар, басқа деп атсыздар. Әркім әртүрлі айтады, мынау кедергі, анау кедергі деп. Мен ең бірінші жалқаулыққа тоқталғым келеді. Мысалы, бәріміз білеміз, даму керек, үйту керек, бүйту керек деп. Бірақ біз не істейміз? Ерінеміз, неткіміз келмейді. Мысалы, кітап оқымыз келмейді, ерінеміз. Сабақ оқу керек, ерінеміз. Қоя салшы, анау мынау дейміз да. Бұл ең бірінші біздің қазіргі жауымыз осы жалқаулық болып тұр. Осыған байланысты бір қысқа не бар, сұрақ бар. Шықты ма сіздерге? Қандай жиілікте тапсырманы орындауды кейінге қалдырасыз? Мысалы, астыға түссе көрінмеу екен, бітті ма? Кейде қалдырамын дейді. Сіздердің жауаптарыңыз ғой? Қандай жиілікте тапсырманы орындауды кейінге қалдырасыз? Соңына дейін созасыз. Жалқауланамыз да, қазір мысалы бар бірдеме істеуім керек. Кітап оқуым керек, емтиханға дайындалуым керек, тағы басқа бірдеме істеуім керек. Жоба деп атсыздар, ан жақта күшті бәріне ерінеміз. И оны соңына дейін созамыз. Кейбіреулеріңіз кейде депсіздер, сирек депсіздер, жиі депсіздер, әрқашан созамыз деген 12% адам бар екен, ешқашан депсіздер. Жақсы. Примерно почти барлығымызда болады, ешқашан созбаймын деген 10% ғана адам бар екен. Осымен байланысты, бұны не деп атайды? Бір затты соза бергенді соңына дейін прокрастинация деп атайды. Яғни сізге бір зат істеу керек қазір. Мысалы, осы аптаның, қазір қай күн? Бүгін. Суббота. Мысалы, келесі жұма күні сізде емтихан бар, дайындалу керек. Сіз не істейсіз? Жүре бересіз да, дайындалмай, жаңа четвертке дейін созасыз да, четверт күн отырып дайындаласыз. Бұны прокрастинация деп атайды. Бір затты соңына дейін созады. Көбіңіз созады екенсіздер. Енді бұл прокрастинация неге болады? Неге біз, мысалы, кітап оқуымыз керек, соза береміз, кітап оқымаймыз? Бірінші себебі бұл сәтсіздіктен қорқу. Оны өз-өзіңізден шынымен отырып сұрасаңыз, түсінесіз сол екен. Мысалы, ойлайсыз да, ішіңізден бір сезім келеді. Қазір мен емтиханнан өте алмай қалсам не болады? Білен қиын ғой, анау ғой, мынау ғой деп ішіңізден ойлайсыз да, содан қорқасыз. Екіншісі перфекционизм болады. Мысалы, кейбіреулер ойлайды, мен бұны идеально істемегенше істемеймін деп. Мысалы, бір тапсырма береді, айтасыз, мен идеально істемегенше істемеймін деп. Одан кейін қызық емес болуы мүмкін сізге. Да? Шешімсіздік болуы мүмкін. Яғни просто бастаудан қорқасыз. Одан кейін оны сізде сондай прокрастинация болып жатыр ма, болып жатқан жоқ па? Қалай білуге болады? Ең бірінші, ең маңызды тапсырмаларды кешіктіру. Мысалы, бір жұмыс бар, істеуіңіз керек, жоқ сіз подружкалармен алдыңызда базарға шығып кеттіңіз. Достармен кешке дейін жүрдіңіз. Одан кейін маңыздылығы аз тапсырмаларға уақыт жұмсау. Кішкентай бірдемелер істеп жүресіз. Дұрыс көңіл күйде болуды күту. Сен настыр жоқ, анау жоқ, мынау жоқ деп күтесіздер. Бұны прокрастинация дейді. Енді берілген тапсырманы созып жүретін кезіңіз болады ма? Соңына дейін емес, просто мысалы сізге бір ай береді істеуге. Сіз оны бір істейсіз, бір істемейсіз. Сонда кездеріңіз бола ма? Тез бас жіберіңіздер. Сирек ешқашан болмайды дейді, ешқашан.
сирек, әрқашан созам дейді, кейде дейді. Так, 25, кейде әрқашан жиі ондай болады дейді. Сирек дейді, ең көбісі сирек екен. Енді, құрметті студенттер, бір тапсырманы соза беруді не деп атайды? Бұл қандай заң? Бұл Паркинсон заңы деп атайды. Паркинсон заңы не нәрсе? Бұл мысалы бір тапсырма бар. Сізге бір ай уақыт берілген. Сіз оны аласыз да, бүйтіп, бастайсыз, істейсіз, сосын бір айға созасын соны істеуді. Жеткізе алып отырмын ба? Мысалы, емтихан бар. Сізге дайындалуға мысалы 3 сағат кетеді. Сіз не істейсіз оны? Бір апта бойы бір бетін ашасың, жабасың, үйтесің, соза бересіздер. Бұны Паркинсон заңы дейді. Жақсы. Енді осы екі дертті, екі проблеманы шешуге 3 тиімді әдіс бар. Соны енді сіздерге бүгін бөлісумен кеп тұрмын. Ең біріншісі, мысалы бір сиыр бар. Сізге айтады. Так, сіздің есіміңіз кім? Сіздің. Темірлан дейді. Мұна сиырды дейді, Темірлан, жігіттермен жеу керек дейді. Сойып жеу керек дейді. Қалай жейсің, Темірлан, сиырды? Мысалы, бауыздайсың да шетінен жеп бастайсың ба? Не істейсің? Ұялма, айта бершиш. Бөлшек дейсің ба? Мысалы, сізге айтады, бір сиыр бар, на сиырды жеу керек дейді. Не істейсіздер? Бұлай бауыздап шетінен жей бастамайсыздар ғой. Не істейміз? Аламызда бөліп тастаймыз. Дұрыс па? Жік дейсіздер. Сосын кішкентай бөліктерге бөлесіздер. Мынау сіздің бір обед. Мынау сіздің бір ужин. Осылай бөлесіздер. Я? Дәл осы методты енді жұмыста да қолданамыз. Қалай қолданамыз? Мысалы, үлкен бір тапсырма бар. Оны аласыздар да бүйтіп бөліп тастайсыздар. Мысалы, 1 жыл істеу керек па? 1 айға бөлесіз, оны 1 күнге бөлесіз. Жаңағы сиырды жеген сияқты. Емтиханға дайындалу керек па? Отырасыз. Сіздің есіміңіз? Я. Мөлдір. Не істейсіз? Тапсырма бар, емтиханға дайындалу керек, ашасыз. Қанша уақыт кетеді сол емтиханға дайындалуға? Ойлайсыз да бұлай? Мен примерно бұған 4 сағатым кетеді. Сосын оны аласыз да 3 күнге, либо 4 күнге бөліп тастайсыз, болды. Түсінесіздер ме жігіттер? Мұнан істесеңіздер, көп уақытыңыз болады. Уайымдап жүрмейсіздер. Мен Назарбаев университетінде оқығам. Университетте оқыған кезде біздің тезис жазу керек болды да, 1 жылдық. Университетте, мен алдында да айтпадым ба, білмеймін. Университетте, біздің группада ең шамалы туповатый мен едім да ішіндегі. Қалған бәрі менен ақылды, сондай ұл-қыздар еді. Олар 1 жылдық тапсырманы соңғы сағатқа дейін жазды да. Тезисті 1 жыл бойы жазды, соңғы сағатқа дейін. Мен оны 1,5 ай бұрын бәрінен ерте бітірдім. Қалай бітірдім? Мен просто алдым, отырдым, қарадым, қайсына қанша уақыт керек, үсті бөліп тастадым. Сосын бәрінен ерте бітірдім. Қалғандары созып жүрді. Екінші метод, помодоро дейді, оны естіген шығарсыздар да барлығыңыз. Бұл қандай метод? 25 минут оқисың, 5 минут демаласың, 25 минут оқисың, 5 минут демаласың. Осылай істесеңіздер, 25 или 30 минут оқып, 5-10 минут демалып, үстіп істесеңіздер, не болады? Көп сабақ оқып атқаныңыз өзіңізге сезілмейді. Егер сіз отырып 2 сағат бойы тұрмай дайындалсаңыздар, миыңыз шаршап қалады, уже 1 күндік энергияның бәрі таусылып қалады. Енді бұл методтың, мен новый бір методын білем, бұның шығарған анимедорро деген. Или дорамодорро деген метод, короче. Қалай? Бізді не тартады? Мысалы, сабақ оқудан,
Мысалы бір қызықты аниме көріп атуы мүмкін, дорама көріп атқан мүмкін. Любимый дорамаңыз қандай сіздің? Любимый дорамаңыз қандай? Кім? Счастье? Вот счастье деген дорама көріп отқан болуыңыз мүмкін да. Сабақ оқуға уақыт жоқ та, өйткені дорама бар. Сол үшін не істейміз? Доро деген метод қолданамыз. Ол қалай? 30 минут сабақ оқимыз, бір эпизод аниме көреміз. 30 минут сабақ оқимыз, бір эпизод аниме көреміз. Осылай бөлеміз. Жақсы? Осылай істесек, сіз даже сабақ оқып атқаныңызды сезбей қаласыз даже. Или там бір жұмыспен айналысып атқаныңызды. Мен бір досым бартын, жаңа прокрастинацияның атасы еді да. Оған жаңа бір қанша 2 ай дедлайн береді, ол соңғы сағатына дейін істейтін ше. Сосын айтқан, мен осылай отырып істеші деп бітірді жаңағы нуда ғой, бүкіл жаңағы чаптырларын бітіріп осылай жалғастыра берсеңіздер болады. Бірақ бұл жерде бір эпизод біткен соң тастап оқу керек, ары қарай жалғастыра беруге болмайды екінші эпизодқа. Жақсы? Енді ең соңғы менің бөліскім келетін метод time blocking деп аталады. Бұл әлемдегі жаңағы уақытты дұрыс қолданудың ең тиімді методикасы болып танылған. Бұл қалай? Құрметті студенттер, қараңыздар. Сізде мысалы істеуіңіз керек 6 тапсырма бар. Жақсы? Бұның менде мынау курс негізі 3 сағаттық курс, мен сіздерге 20 минутқа сығып атырмын, барынша. 6 тапсырмаңыз бар. Осы 6 тапсырманың ішінен сіз ең маңызды деген істемей қалды оны. Ең маңызды деген жоқ, істемейді екенбіз, жұмыс істемейді екенбіз. Осы 6-мен қалады. Келесісін бас жүресіз? Міне, сөз кешіресіз артқа. Ең маңызды деген 3 тапсырмасын аламыз. Осы 6-ның ішінен. Мынаны істеуім керек деп. Окей? Сосын оны аласыз да не істейсіз? Сол күні қай уақытта қай тапсырманы істейсіз, соған бөліп тастайсыз. Мысалы, сізге емтиханға дайындалу керек, мамаңызға звондау керек, дәптер көшіру керек, достармен киноға бару керек, тағы. Соның 3-еуін аласыз, 3-еуін бір сағаттарға бөліп тастайсыз. Өйстіп, егер сіздер істесеңіздер, сіздер қараңыздар, қаншама уақыт араларда бос қалады. Бұны қай жерде істесеңіздер болады, Google календар сияқты бірдемелер бар ғой, сол жерлерге қолданып істеп көрсеңіздер болады. Анау, нені көрген шығарсыздар? Киноларда бастық жүреді, жанында ассистенті жүреді ғой. У вас сейчас вот эта встреча бірдеме деп. Көрдіңдер ғой сондай? Ол осы метод қой. Әр тапсырмаға нақты уақыт қою. Енді сіздерге 1 айлық челлендж, 3 метод көрсеттім, я? Қандай метод көрсеттім? Ялмаң айта берің. Аниме доро көрсеттім, сосын? Қалай? Сиырды көрсеттім, я? 3-шісі? Time blocking көрсеттім. 3 метод көрсеттім. Соның 3-еуінің 1-еуін аламыз. Любой 1-еуін, или 2-еуін. Соны 1 ай бойы істеп көріңіздер. Басында бастау қиын, бірақ өздеріңізді үйретсеңіздер, мен сіздерге гарантия берем, өмір бақи жұмыста да не дейді, спокойно жүретін боласыз. Ешкім сізде, мысалы, уақытыңыз жетпей, анау болады, мынау отыр деген сізде почти болмайды. Сөз берем. Жақсы? Енді ең соңғы айтқым келетіні, табыстың ең үлкен болжаушысы, құрметті студенттер, ол табандылық. Егер бір студент, бір ол немесе қыз, бір жұмысты бастап, до конца жеткізе алса, ол, скорее всего, болашақта табысты болады. Жақсы? Назарларыңызға рахмет. Қанша минут сөйледің? Болған шайда. Рахмет, Самат мырза. Бұл да сіздің тақырыбыңызбен ұқсас деп ойлаймыз. Тиыннан теңге құрайтын бала дейді. Сұрақ қойыңыздар. Қиын қоймаш, только, я? То мен сәл
көп зат біле қоймаймын, жаңағы апай сияқты емеспін мен. Жаңа сіз университетте 1 жыл бөліп жаздым дедіңіз ғой. Мысалға сол ой сізге қайдан келді және оны сізге біреу совет етті ме или? Мен 2013 жылы, 12 жылы ма Ақтауда жұмыс жасадым. Сол жерде мен не болдым? Мектепте істедім. Менде бір мұғалім білесіздер ме, қанша сағат сабақ үйрету керек? Бір аптаның ішінде қанша сағат сабағы болу керек стандарт бойынша? Жоқ, 16 сағат сабағы болу керек. То есть 16 сабақ болу керек ше? Бір аптаның ішінде, бір мұғалімде стандарт бойынша. Менде 34 сағат сабағым болды. 2 сыныптың сынып жетекшісі, 1 сыныптың тәрбиешісі болдым. Плюс не болды менде? College counseling деген қалай? Қазақшасын қалма. Бағыттық бағдар беру, короче. Сол 5 жұмыс болды менде бір моментте. Уақыт вообще жетпеді. Содан бері 2012 жылдан бастап мен осы қалай уақытты дұрыс қолдану керек, тиімді қолдану керек деп осы неге келдім. Методикаларды іздедім интернеттен, осы методикалар келдім да, одан мен сабаққа келген кезде мен уже ол менде болды. Алдым да, одан кейін просто университетте оқитындарыңыз бар ма араларыңызда? Колледжде оқисыздар да? Мысалы ертең университетке неге түскенде сабақтар қиындай бастайды. Байқайсыздар, оқығың келмейді да. Не істеу керек? Ең главный совет. Просто, мысалы, емтихан ба, или басқа бір деме ма, бетті ашып қараңыз. Тақырыптар қандай екен, соның бәрін бір қарап өтсеңіз, бүкіл қорқыныш кетіп қалады бойыңызда. Сол жауап болған шығар. Басқа? Сіз үшін уақыт ақша ма, әлде уақыт жаңа мүмкіндіктер ме? Уақыт жаңа мүмкіндіктер шығар. Өйткені әр адамның құндылығы әртүрлі ғой. Мен үшін ақшаны үйтіп қатты құндылық ретінде қарастырмаймын. Бір ресурс ретінде қарастырамын. Мен қарным тоқ, көлегім көк болса болды. Ата виллам болсын, бассейнім бар, бір не болсын деген ондай арманым жоқ. Сол үшін уақытты, скорее всего, мүмкіндік ретінде қарастыратын шығармын. Осы жерге келуіңіздің себебі неде? Осы жерге келуім себебі Әсем ханым қоймай шақыртты. Ең басында, жігіттер, қыздар, ең басында келгенім, мені көп шақырады, көп жерлерге, нелерге шақырады, бірақ Маңғыстаудың балалары деген үшін келдім. Без приколов. Жаңағы Эйнштейннің теориясы бар ғой, теориясы. Уақыт бір қалыпты ма деген сұрақ қой. Мысалға адам телефондағы өмір мен живой өмірдегі айырмашылық бар ма? Бірдей ма, әлей екеуі екі түрлі ма деген сияқты. Менің білуімше негізі уақыт жерде бірдей. Бірақ космоста әртүрлі. Оны бір эксперимент жасаған, атомный сағаттар болады. Ең четкий сағаттар деп аталады, атомный сағаттар. Сол атомный сағат ол атомдармен жұмыс істейді. Сон космосқа шығарған кезде, сонда эксперимент істеген, космосқа шығарып, екі бірдей атомный сағат алады, космосқа шығарады, біреуін жерге түсірген кезде, анау космоста болып келген сәл басқаша істейтін болады. Сол үшін, скорее всего, мен білмеймін, если честно. Бірақ физикада вроде әртүрлі гравитация ма бірдемеге байланысты өзгереді. Бірақ жерде ол жаңағы алдымыздағы апайымыз айтқандай, ол біздің жеке көзқарасымыз ғой. Бақытты болсақ, уақыт тез өтеді. Саламатсыз. Сіз жаңа айттыңыз ғой, күнімді күнде жоспарлаймын деп та? Да. Күнді жоспарламай өткен кезде қандай қиындықтарға тап болдыңыз? Жоспарламай өткен кезде, мен күнде жоспарламаймын, мен аптаның басында жоспарлаймын. Немесе аптаның соңында жоспарлаймын, келесі аптаны. Одан кейін отырамда, оған где-то бір 15 минуттай кетеді бір аптаны жоспарлауға. Егер сіздер де солай істесеңіздер, сіздерде де бір 10-15 минуттай кетеді, жоспарлайсыз. Жоспарламаған кезде анандай проблемалар басталады. Когда сен біреуге бірдемеге сөз беріп қоясың, сосын оны ұмытып кетесің,
бір бірімен араласып кетеді, жаңа тапсырма уақытында бітпей қалады, быч только хаос болып кетеді. Сол кезде отырамын да жоспарлаймын. Шын? Көп уақытымыз бар ма? Қоя беріңіз. Ағай. Бұйырыңыз. Кім қойып атты? Мен сіздің осы тақырыбыңызға сай сұрақ қояйын. Осы қазіргі заманауи әлемде табысты болжаудың ең маңызды рөлі қандай? Болжаудың? Мен өзім ата-анамын да. Ата-ана болған үшін мен баламның табысты болған қалаймын да. Сол үшін мен қазірден бастап оған сол құндылықтарды, сол әдеттерді қалыптастыруға тырысам. Сол шығар, скорее всего. Сіздер үшін енді түсінікті ғой да. То есть табандылық деген дүние ол өте ең басты, қазіргі өмірдегі ең басты қасиеттердің бірі. Бұлай бәрі көтеріп кетті. Бізде уақыт шектеулі, сондықтан бір сұрақ қояйық, сонымен. Анау бала бағанадан көтеріп отыр негізі. Сәлеметсіз бе? Менің бір сұрағым бар. Адамның мақсаты уақыт өте келе неге өзгереді? Білмеймін неге өзгеретін. Адам өзгереді, жаңа сізге көрсетті ғой да. Адам кішкентай кезінде қалыптасқанмен жүре бере ме деп, жүре бермейді, адам өзгере береді. Сол үшін адамның бойындағы қасиеттер, құндылықтар өзгерген сайын мақсаты да өзгере береді да. Ертең мысалы мен қазір мына жақта әңгіме айтып тұрмын сіздерге, ой, ақша не важно, анау мынау деп та. Ертең мысалы ақшасыз қалсам, маған ең басты зат ақша болып қалады да. Анау балаға сөз берсек, одан соң бітірейік, жасыл кепкада. Өте маңызды бір сұрақ жазып алып, кәдімгі оқиын деп жатыр ғой. Табысты болу үшін маңыздысы қайсысы? Уақытты дұрыс пайдалану ма, әлде істі оңай әрі жеңіл жолмен жасау ма? Егер сіз жалқау болсаңыз, сіз екеуін де істейсіз ғой. Егер сіз уақытты дұрыс пайдалансаңыз, сіз көресіз, что сіз нені, жұмыстарды жеңіл жолдар іздей бастайсыз. Негізі әлемдегі қалай? Жалқау болсаңыз, көп осындай методтар іздеп сөйтіп бастайсыз негізі. Басқалар сияқты емес. Жақсы, рахмет барлықтарыңызға.